Бәріне сәлем, әнші Димаш Құдайберген Жапония телеарнасына сұхбат берген екен. Видеодан үзінді көріп алсақ. Домбыра тойна, донна гаки на дежурка? Домбыра деген қандай аспап? Чуто цигару жаны сен на ойон ау дома, неш? Домбыраның шоу тарихы туралы айтатын болсақ, таңның атқанына дейінді айтуға болады. Ол қазақтың жаны, қазақтың рухы ең алдымен. Ол аспаптан да үлкен дүние. Фұрып қарадысын, қазақ ішімен фұрып қарадысын, оның гакиттен ойты. Желденді Риза Исаева сияқты Димашты әлемге танытқан дауысы, ал қаруы қазақ тілінде сұхбат беруі деп жазып жатыр. Жанна Ильичева, Жапония тұрғындары Қазақстан жайлы біліп, ал Жапон телеарнасында домбыра туралы алғаш рет қазақша айтылған шығар деп отыр. Сәрсенбек Қызайбек, қазақ тілін Димаштай қастерлеп жүрген ешкім жоқ осыра деген екен. Ақмарал Рахметова, қазақ билігі миллиардтаған ақша жұмсап жүріп, 30 жылда істей алмаған жұмысты Димаш 2-3 жылда жалғыз өзі атқарып шықты депті. Міне Ғали Арынов та Димаш билікте отырған талай шенеуніктің қолынан келмегенді жасады деп айтыпты. Ал Оразбек Сапархан, еліміздегі өнер саласында әділет салтанат құрса, онда әлемдегі жеңісіміз орасан зор болады екен ғой деп жазып қойды. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына кіріп, лайк басып, пікір жазып тұрудың кетпеңіздер. Келесі кездескенше.